egov kz порталында автокөлікке VIP нөмірге тапсырыс беру қызметін алу үшін қажет. egov kz порталында авторизациядан өтіңіз. Басты бетте азаматтарға көлік және коммуникациялар, автомобиль көлігі бөлімін таңдаңыз. Автокөлікке VIP нөмірге тапсырыс беру қызметін таңдап, қызметке онлайн тапсырыс беру батырмасын басыңыз. Қажетті жоғары сұранысқа ие нөмірді іздеу қажет. Егер қажетті нөмір бос болмаса, пайдаланушы басқа нөмірді таңдай алады. Облыс, халыққа қызмет көрсету орталығын және нөмір түрін таңдаңыз. Содан кейін сіз төлем жасауыңыз керек. Сондай-ақ пайдаланушының бұрын төленген чекті пайдалану мүмкіндігі бар. Қол қоюдың қол жетімді әдістерінің бірімен өтінімге қол қойыңыз. Қызмет көрсету нәтижесі мәртебелік бетте және жеке кабинеттегі хабарлама болып табылады.